Түркістанда 6 полицейге қатысты сот отырысы айғай-шумен аяқталды. Олар қойырлаған қос күдіктіні азаптап, заңсыз ұстады деген баппен бір жыл бұрын қамалған. Содан бері тергеуде болғандарға қатысты бүгін сот үкімі шықты. Алайда шешіммен келіспеген бұрынғы тәртіп сақшылары сот залында тәртіп сақтай алмады. Қамауды қиратып, наразылық білдірген оларды күзет күшпен тоқтатуға мәжбүр болды. Сол уақытта судья мен прокурор сот залынан қашып кетті. Түркістандық полицейлерден қорлық көрдім деген ер адамның бұл видеосы әлеуметтік желіде бір жыл бұрын жарияланған еді. Тергеу бөлімінде погон таққандар басыма пакет кигізіп, түншіқтырды деген ол прокуратураға шағымданып, соңында 6 полицей қамауға алынған. Олардың үстінен азаптау және адамды заңсыз ұстау бабы бойынша іс қозғалып, сот ақыры бүгін нүктесін қойды. 6 полицейдің екеуі 4 жылға, 4-еуі 3,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Сотталушылардың сол жерде болған жәбірленушілерге азаптау және заңсыз ұстау фактілерін сотталушылар тарапынан жасалғанын дәлелдейді. Аталған дәлелдерге күмәнмен қарауға негіз жоқ деп санайды сот. Алайда үкіммен келіспеген сотталушылардың жақындары сот залында бірден наразылық білдіріп шу шығарды. Іле-шала бұл жанжалға отырғандар да қосылып кетті. Кінәсіз екендерін айтып айғайлаған олар тіпті шыны қоршауды сындырып сыртқа ұмтылды. Іште айғай бастала салысымен сот залынан үкімді түсіндіруге отырған судья мен прокурор бірден қашып кетті. Орын алған жаппай тәртіпсіздік 5 минуттан соң күзет күшімен әрең тоқтады. Ал сотталғандардың жақындары жедел жәрдем көмегіне жүгінді. Біздің балдар ешқандай кінәсі жоқ бұл жерде. Егер менің балам кінәсіз болғанда, дәл мынандай жағдай болмайтын еді. Ол жазсыздан қамалған үшін, әкесіне жаны ашыған үшін, шешесіне жанығаны шашыған үшін, осындай өзін ұстай алмай қалғаны ол қақыр ас. Біздің балдардың қылмысы ешқандай дәлелденбеді. 27 сот отырысы болды. Мен өзім біреуінен қалмай келдім. 27 сот отырысында бірде бір қойған олардың дәлелдері дәлелденген жоқ. Айта кетейік, сот отырысына қой ұрлады деп күдікке ілініп, соңында өзі жәбірленуші атанған тұрғын келген жоқ. Ал абақтыға қамалған экс-полицейлердің ата-аналары енді апелляцияға жүгінбек. Өмір Серікбекұлы, Назерке Үкібасова, Алматы телеарнасы, Түркістан облысы.